Өңірімізде мемлекеттік қызмет көрсету сапасы артып келеді. Сыпайы сөйлеп, халыққа барынша түсінікті кеңес беретін қызметкерлер көбейген. Бұл туралы бүгін әдеп жөніндегі кеңес төрағасы Қайыржан Тоқышев мәлімдеді. Депутаттар мен қоғамдық және үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері мемлекеттік қызметтер жәрмеңкесіне келіп, халықтық кеңсені аралап көрді. Мемлекеттік қызмет көрсету сапасы күннен күнге жақсарып келеді. Қазір біз қазір мына барьерсіз қызмет көрсетуге ауысып жатырмыз. Оның барьерсіз қызмет көрсету деген мына қызмет беруші мен қызмет алушының арасында ешқандай барьер болмау керек. Шыны не болса басқадай бір қоршау деген болмау керек. Тікелей мына бір үстелдің үстінде отырып, алушы мен қызмет беруші көзбе-көз кездесіп, осы қызмет көрсету керек. Жәрмеңкенің мақсаты мемлекеттік қызметтерді көрсету сапасын арттыру, азаматтарды ақпараттандыру, деңгейін жоғарылату, электронды қызметтерді тарату. Ақтөбеліктер үшін енді бұрынғыдай жан-жаққа жүгірудің қажеті жоқ. Халықтық кеңседе барлық сала бойынша тұрғындар мамандардан кеңес алып, құжаттарын тапсыра алады. Бұрыннан жақсы. Ыңғайлырақ қой. Бәрі бір жерде шоғырласқан. Андамында жүре бермейсіз. Келіп, мына ішін көріп, жақсы екен деп қарап, халықтарда риза болып жатыр. Бұрында андағында біресе анаққа барасың, біз бәрі бір жерде. Бұл да халықтың әйтеуір игілігі үшін істеп жатқан. Сізге рахмет. Әйтеуір бар келген жұмысымыз бір жерден бітіп жатыр. Ризамыз. Аптасына халықтық кеңседе 3500 адамға қызмет көрсетіледі. Дені жер кезегіне тұру, құжаттарын тапсыру мәселесімен келеді. Бұдан кейін қалалық құрылыс сәулет бөлімінің мамандарына келетіндер көп. Халықтық кеңседе коммуналдық қызмет, құқықтық қызмет орталығы, халыққа қызмет көрсету орталығы мамандары мен банк өкілдері де отырады. Кесте бойынша қала әкімі мен қалалық мемлекеттік мекемелердің басшылары қабылдау жүргізеді. Асель Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.